Қымбатты көрермен, жолдау жүктеген міндеттер мен өзекті тақырыптарды талқылау үшін студиямызға ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбекті арнайы шақырған едік. Саясат мырза, кеш жарық, қош келдіңіз. Қош көрдік. Рахмет үлкен шақырғандарыңызға. Соңғы күндері 2037 жылдан бастап оқу гранттары жойылады деген ақпарат тарады. Бұл әрине фейк екен білеміз, десе де өзіңіз басын ашып берсеңіз. Әрине. Өкінішке орай бұл толығымен жалған ақпарат. Гранттар ешқайда жоғалмайды да, қысқармайды да, керісінше 2017 жылы 38 мың грант болған жағдайда, биыл бұл 88 мың грант бердік, яғни 5 жылдың ішінде 50 мың грантқа өсті. 2020 жылдан бастап бұл осы тәртіпке, өсімді тәртіпке келтірдік біз, жыл сайын бір 5-10 пайыздан өсіріп тұрмыз. Дегенмен бұл өсім, гранттардың өсуі, демографиялық өсімге жетпей атыр. Сондықтан осындай келешек жинақтаушы ерікті бағдарламаны қосуға тура келді. Я, осы бағдарлама жайында айта өтсеңіз, қалай жүзеге асады екі жетек жіл? Қазіргі таңда қарасаңыздар, демография қатты өсіп келе жатыр. Орта есеппен алғанда жыл сайын Қазақстанда 400 мың бала дүниеге келеді. Шүкір етуіміз керек, қуануымыз керек, бірақ бұл білім саласына өте үлкен салмақ түсіреді. Сондықтан келесі жылдан бастап кез келген ата-ана ерікті түрде арнайы шот ашып, сол шотқа ақырындап бір кемінде бір айына айлық есептік көрсеткішті салып тұрған жағдайда қазіргі таңда 3450 теңге. Оның үстіне 5 жасқа келгенде бала министрлік, яғни үкімет бастапқы капитал салады. Бұл 60 айлық есептік көрсеткіш 207 мың теңгенің аясында. Жыл сайын мемлекеттік премияларымыз бар, 5 пайыздың арасында. Оның үстінде инвестициялық премиялар бар банклердің. Оның үстіне сақтандыру компаниялардың салған премиялары бар. Сондықтан бір көрсеткішпен жинақтаған жағдайда баланың университетке түсір кезінде 17-18 жасында 3,5 миллионға жуық ақша жиналады. Ал 3 көрсеткіш ол 10 мың теңгенің аясында жинақтаған жағдайда ата-аналардың шотта 7,5 миллионға жуық ақша жиналып қалады. Қазіргі таңда бұл гранттарға альтернатива ретінде баланың болашақта жоғары білім алуға кепілі бола қарасаңыз. Гранттар сақталады. Грантты жинап алған жағдайда бала, ұтып алған жағдайда, онда сол жинақтаған ақшаны баспанаға жіберуге болады. Баспана алуға жіберуге болады. Сондықтан келесі жылдан бастап біз үлкен ақпараттық кампанияны бастаймыз. Әр ата-анаға осы ақпаратты жеткіземіз. Мемлекеттік тапсырыс грантпен бірігіп, енді ақырында баланың болашағын ойласаңыз, баланың болашағына бір кепіл бергіңіз келсе, онда ақырында осы жинақтаушы шоттарға қосылыңыз деген бір үлкен жақсы бастама. Иә, түсінікті. Ал инфляция ескеріледі ғой? Әрине, бұл шоттар қорғалады. Валюталық және инфляциялық қауіп-қатерлерден арнайы сақтандыру механизмдері көзделген. Көп рахмет, Саясат мырза. Қымбат көрермен, тағы бір естеріңізге сала өтейін. Бүгін бізде қонақта болған ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек.